Армысыздар эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысында мемлекеттік жекеменшік серіктестік бойынша кеңесшілер пайда болмақ. Бұл туралы экономика басқармасының басшысы мәлім етті. Назарбаев зияткерлік мектебінде ғалымдар ұстаздардың мәртебесін көтеру және оқушыларды көп тілділікке үйрету мәселелерін қарастырды. Шертпек күйдің хас шеберлері сынға түсті. Қаламыздағы шалқыма концерт залында өткізілген іс-шараға 15 үміткер қатысты. Қарағанды облысында мемлекеттік жекеменшік серіктестік бойынша кеңесшілер пайда болмақ. Бұл туралы экономика басқармасының басшысы мәлім етті. Кезекті аппараттық жиында аталмыш бағыттағы жұмыстардың қарқынын арттыру жайы талқыланды. Жақын арада Қарағанды облысында мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында 18 жоба жүзеге асырылмақшы. Олардың жалпы құны 24 миллиард теңгені құрайды. Бұл туралы аппараттық кеңесте экономика басқармасының басшысы Ораз Тәуірбеков мәлімдеді. Из них в ближайшей перспективе планируется реализация 18 проектов. Қарағанды облысында жүзеге асырылып жатқан жобалар пулы жаңартылды. Оның құрамына 12 сала мен бағыттар бойынша 68 жоба кіреді. Алдағы уақытта 24 миллиард теңгеге 18 жобаны жүзеге асыру жоспарланып отыр. Олардың ішінде 5-еуі облыстық мәслихаттың кезекті отырысында депутаттардың талқылауына ұсынылатын болады. Оған Сәтбаевтағы 2 балабақша, Қараған және Жезқазғандағы өжет спорт кешені және мемлекеттік тілді оқыту кіреді. Мемлекеттік жекеменшік серіктестік институтына жеке тұлғалардың қызығушылығы артуына байланысты консультациялық көмек қажеттілігі туындады. Қазіргі уақытта келісімшарт жобалары мен байқау құжаттаманы әзірлеуге және келісім сөздер жүргізуге көмектесетін кеңесшілерге ақы төлеу мәселесі шешілуде. Ол үшін арнайы комиссия құруда жоспарда тұр. Для реализации системного подхода в этой работе. Қазіргі таңда біз анағұрлым тереңірек өңдеу және байқау құжаттарын келісімшарт жобалар және тағы да басқа дайындау саласында қажет ететін жобаларға келдік және кеңесшілердің қызметін өтеу мәселесін шешіп жатыр. Анағұрлым түбегейлі өңдеу үшін облыста жекеменшік әріптестікті анықтауға арналған комиссия құрылуда. Консультациялық көмек Қарағандыдағы облыстық көпсалалы аурухана және цифрлық медицина жабдықтарды орнату сынды ірі жобаларға қажет болуы мүмкін. Әжірқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Медиация институты қоғамның қай саласында болмасын қажет, бұл ұғымның азаматтық даудамайды сотқа дейін жеткізбей, өзара келіссөз жүргізуде маңызы зор. Осы орайда Шахтинск қаласында Қарағанды облысы әкімі аппараты жанында қоғамдық келісім мекемесін ұйымдастырумен даулар мен қақтығыстарды шешудегі медиацияның рөлі тақырыбында семинар-тренинг болып өтті. Аталмыш шараның мақсаты халық арасында медиация институтын белсенді насихаттау, келіссөздерді, дауды, сотқа дейін шешу процесін аудиторияға жеткізу. Семинар жұмысына Қазақстан Халқы Ассамблеясының өкілдері, мемлекеттік органдар, Шахтинск медиация орталығы медиаторлары, кәсіби емес медиаторлар мен қала тұрғындары қатысты. Жиын барысында осы тақырып бойынша баяндамалар жасалып, адамдар арасындағы қақтығыстар мен олардың шешу жолдары туралы шағын мультфильм түріндегі сюжет көрсетілді. Бұл салаға үлкен көңіл бөлу қажет, өйткені ұлтаралық қатынастың тұрақтылығы маңызды. Біз мұны мұқтап қолға алдық. Қазіргі таңда медиация институты Қазақстан Халық Ассамблеясының ажырамас бөлігіне айналуда. Ұлттар арасындағы келіспеушілік орын алған жағдайда мәселені шиеленістірмей медиацияға жүгіну қажет. Медиация ұғымының қолданылу аясы кең. Бір ұжымның бір мекеменің тіпті түрлі этнос өкілдерінің арасында туындаған шиеленістер мен дауларды дұрыс шешуге мүмкіндік береді. Осы тақырыпта пікір алмасқан тренингке қатысушылар медиацияның қоғам үшін аса қажет екенін алға тартты. Қазақстан көп ұлтты мемлекет. Халық ауыз біршілігінің маңызы біз үшін өте зор. Ал медиация ұғымы сол тату өмір сүрудің кепілі іспеттес. Сондықтан осындай пайдалы семинар-тренингтерге үнемі қатысып тұруға тырысамын. Кездесу соңында барлық қатысушыларға арнайы сертификаттар табыс етілді. Сондай-ақ тренинг қорытындысы бойынша келіссөз шеңберінде дау жанжалдарды қалай шешу туралы ақпараттар айтылып, медиация институтын дамытуда жаңа әдіс-тәсілдер ұсынылды. Әсем Қажыбек, Айдын Жақан, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Назарбаев зияткерлік мектебінде ғалымдар ұстаздардың мәртебесін көтеру және оқушыларды көп тілділікке үйрету мәселелерін қарастырды. Жиынға Ресей және еліміздің ғалымдары келіп, жаңа реформаны енгізуде ескерілетін әдістемелерді талқылады. Бұл жұмыстарды елбасы биылғы жолдауында атап өткен болатын. Кім айтты сізге?
жаңа жана дүниеге келе жаткан жаңа урпактар ана тилинде сүйлемейди деп ким айтты. Жиында ғалымдар әр тілдің өзіндік ерекшелігі барын және сол тілдердің өз заманына орай қалыптасып отыратынын айтады. Уақыт өткен сайын қазақ тіліне деген сұраныс артып келеді. Сондықтан бірнеше тілді оқытқанда мемлекеттік тіл өзге тілдерге ұйытқы болуы тиіс. Ғалымдардың пікірінше, әуелі балаларды мемлекеттік тілді, салт-дәстүрді үйретіп барып, өзге тілдерге сонан соң үйрету қажет. Көп тілді, мысалы, бірден үш тілді қалай оқыту керек, онда оқушылардың ішінде не жатқанын білу қажет. Бала осы елде оқып, білімін жалғастырғысы келеме, әлде қажетті білімін алған соң отанын тастап кетеме. Оқушының ынтасы мен мұғалімнің білім беру қабілеті болса, қиындықтарды еңсеруге болады. Елбасы жолдауында мұғалімдердің мәртебесін көтеру, қосымша жүктемелерден арылту және оқушыларға заман ағымына сай білім беру қажеттігін ескерткен. Назарбаев зияткерлік мектебінде оқушылар үш тілде оқытылады. Сондай-ақ бұл оқу орнының әдісі емес өзге мектептерге таратылмақ. Балалар тілді оқу арқылы сол елдің мәдениетін, тұрмыс-тіршілігін қоса үйренеді. Сондықтан өзге тілдерді ұлттық танымға сай оқыту керек дейді облыстық білім басқармасының басшысы. Қазақ елінде ата-бабаларымыздан келе жатқан салт-дәстүрлер көп. Со салт-дәстүрге мына өзіміздің заңымыз қазаққа тан рухты биік сондай бір азаматтар тәрбиелеу үшін ұстаздардың мәртебесі тек қана со зам аясында ғана қалып қалмай, жан-жақты талқылауға өзіміздің жан-жақтан әріптестерімізді, жолдастарымызды шақырып пікір алмасып жатырмыз. Бүгінде ел аузында жатталып кеткен Қадыр Мырзалиннің «Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңде құрметте» деген афоризмі бар ұстазың да оқушының да санасында сақталу қажет. Ал бірнеше тілді білу, оны қолдану әр адамның өз білімін, адамдық қасиетін арттыра түспек. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал шертпе күйдің хас шеберлері сынға түсті. Қаламыздағы Шалқыма концерт залында өткізілген іс-шараға 15 үміткер қатысты. Қос ішекті бебеу қаққан беу дүние атты байқау Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Дәулетбек Сәдуақасұлының 80 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылды. Шертпе күй байқауы атақты күйші Дәулетбек Сәдуақасұлының 80 жылдық мерейтойына арналды. Дәулетбек Сәдуақасұлы 1938 жылы Шет ауданында дүниеге келген. 7 жасынан домбыраға әуестенген ол мәңгілік сарын күй керуен атты байқауларға қатысып жүлделі болған. Еске сала кету керек, Дәулетбек Сәдуақасұлы өзі де күй шығарған. Оның Аралбай баба бірінші толғау, Аралбай баба екінші толғау, Қуаныш және тағы басқа күйлері ел ішінде кеңінен танымалдыққа ие болған. Бүгінгі іс-шараны күйшінің ұлы Қайролла Дәулетбекұлы ұйымдастырды. Облыстық шертпе күй орталығының жетекшісі өз сөзінде бұл байқауға кілең мықтылар жиналғандығын айтып өтті. Мәдени мұрамызды жаңғыртып, өскелең жас ұрпаққа мынау өнерімізді, мәдениетімізді, салт-дәстүрімізді солардың бойына қалыптастырып сіңіру. Енді биыл әкем Дәулетбек Қазақстан Республикасы мәдениет қайраткері, дәулескер күйші Дәулетбек Сәдуақасұлы әкем соғысының 80 жылдығын өзінің туған жері Шет ауданында республикалық деңгейде өткіздік. 6 облыстан күшілер келді, бүгін мінекей облысымыздың орталығында өтейін деп жатыр. Бұл байқауда 15 үміткер бақ сынады, солардың бірі Ысқақ Аңсар. Жас болса да ол көптеген байқауларда топ жарып үлгерген. Аңсардың айтуынша осы байқауға ол бір ай көлемінде дайындық жасаған. Атамның арманы оған домбырашы болғым. Сол атамның арманын орындап жүрмін. Сайыстарға жиі қатыстым. Алматыда республикалық конкурста 2-ші орын иегерімін. Тәттімбеттің 2 жылдығында бас жүлде иегерімін. Аққыз атындағы конкурстыңда 2-ші орын иегерімін. Байқауға қатысушылардың барлығы Қарағанды облысының мәдениет басқармасының алғыс хатымен марапатталды. Естеріңізге сала кетейік, Дәулетбек Сәдуақасұлының 80 жылдығы алдымен туған жері Шет ауданында аталып өтілген болатын. Бүгінде күйшінің ұрпақтары бұл шараны облыс орталығында өткізді. Айдар Дәренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымызда ұлттық ұланның үлгілі көрсетілім оркестрі мен ән би ансамблі өнер көрсетті. Кеште әскери және халық әндерінен бастап шетелдік классиктердің шығармалары орындалды. Оркестрдің сазды сәлемін Кеншілер қаласының тұрғындары жылы қабылдады. Қазығыны, қазығыны,
концерт шымылдығы Қазақстан Республикасы ұлттық ұланы әнби ансамблін солисі Бауыржан Тұрымбаевтың қазақ елі әнімен ашылды. Отанға деген отты сезімді тұтындыратын патриоттық ән көрімен жүрегін бірден жаулап алды. Саксофонның сырлы үні де халығаны дударайды жүрекке жеткізді. Астаналық өнер жұмы кезгерген жанрда өнер көрсетеді. Олардың қатарында әскери және халық әндері, шетелдік классиктердің шығармалары да бар. Оркестрлер үнемі бабында болып, шеберліктерін шындап отыру үшін байқаулар мен жиындардан қалыс қалмаулары керек. Ұлттық ұланның қолбасшылығы әскери оркестрлердің халықаралық деңгейдегі фестивалін өткізуге мұрындық болып келеді. Әскери керней деп аталатын байқау бүгінде дәстүрлі шараға айналған. Данный коллектив уже біздің оркестр үлгілі көрсетілім болғандықтан, ол джазды да, кез келген жанрды ойнай біледі. Біз тек Қазақстанда ғана емес, шетелде де өнер көрсетеміз. Сондай-ақ дәстүрге айналған әскери керней халықаралық фестивалі биыл 7-ші рет ұйымдастырылды. Келер жылы 7 мемлекет қатысуға ниеттерін білдірді. Ойнақы әуезбен қазақы бидің арқа жерінде өтуіне орталық өңірлік қолбасшылығы қолдау білдірген аталмыш ұжым бұдан бөлек Теміртау, Шахтинск қалалары мен Тапар кентінде өнерлерін паш етті. Елбасы келер жыл жастар жылы деп жариялағандықтан жеке құрамды жігерлендіріп, жастарымызды қазақстандық патриотизмге тәрбиелеу басты мақсат дейді ұйымдастырушылар. Жастарды патриоттыққа тәрбиелейтіндей, патриоттық духын көтеретіндей көтеретіндей сондай үлкен концерт ретінде тағайындалған. Осы концертті біз осы жолдаудың аясында жастарымызға және де қала тұрғындарына паш еткіміз келіп отыр. Кәсіби деңгейде орындалған әр туындыны көпшілік ұйып тыңдады. Әсіресе аса көрнекті сазгер ән жанрының әйгілі майталманы Шәмші Қалдаяқовтың шығармаларына кезек берілгенде көрермені қошеметі ерекше болды. Басты мақсатымыз жастардың бойында отансүйгіштік сезімін ояту, халық арасында әскердің оң имиджін қалыптастыру дейді өнерпаздар. Әжірқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда «Любовь, вот истинный учитель» атты романтикалық комедияның премьерасы өтті. Қойылым испан драматургы Лопе де Веганың «Дурочка» пьесасы бойынша сахналанған. Аталмыш туынды көрермен назарына Станиславский атындағы орыс драма театры ұсынып, көрермен ыстық ықыласпен қабыл алды. Станиславский атындағы театр қойылымдары көрермен көзайымына айналды. Осы ретте испан классигі Лопе де Веганың «Дурочка» комедиясының таңдалуы бекер емес. Онда махаббаттың ғажайып әлемге жетелейтіндігін көрсетеді. Испан драматургы 2000-ға жуық шығарма жазған, бірақ осы күнге дейін тек 426 шығармасы сақталған екен. Қойушы суретші бұл идеямызды жүзеге асырды. Біз ең бастысы актерлердің костюміне, ондағы заттар мен детальдарға баса мән бердік. Бұл шығарманы жарыққа шығару үшін маусым айынан бастап дайындық жүргіздік. Испан сюжеттерін көріп, шығарманы әдемі етіп шығару үшін әріптестермен біраз жұмыс жасадық. Спектакльдің қойушы суретшісі Елена Ким, оның әр қойылымы талғампаз көрермен көңіліне шыға білет. Өйткені спецификалық қойылымдары көрермен назарын аударады. Режиссер кейіпкерлерді жақсы ойната білген. Шығарма желісі Октавия әулетінің екі қызын тұрмысқа беруін көрсетеді. Онда махаббат пен таңдау құқығына күрес, әділдіктің орнауы жақсы бейнеленген. Осы жыл театр шығармашылығы үшін табысқа толы жыл болды. Биыл актерлер Славия 2018 фестиваліне алғаш рет қатысып, Словения сахнасында өз өнерлерін паш еткен. Шолпан Амантай, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардасағын бүгінге арнамызға түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызды бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықтар жүздескенше.